Баршаларыңызға сәлем, қалайсыздар? Сіздермен бірге Нұргүл және Гүлфира. Бүгінгі біздің видеомыз көбінесе мұғалімдік, енді контентіміз, жұмысымыз мұғалімдермен байланысты болғандықтан мұғалімдерге пайдалы болатын видео болмақ деп ойлаймыз. Себебі 2 жылға жуық ашық сабақтардан заказ алып жүрміз, заказ жасап жүрміз түрлі пәндер бойынша. Мұғалімдерге арнап 10 поток мастер-класс өткіздік. Сонымен қатар жеке жұмыстар жасап жатырмыз мұғалімдермен, жеке курстар өткізіп жатырмыз. Онымен бөлек репетиторлықтар бар, мектептегі жұмыс бар деген сынды. Осылайша бүкіл дүниені, бүкіл тәжірибемізді қоса отырып, біз бірімізден сұхбат алуды жөн көрдік. Міндетті түрде сіздерге пайдалы болады деген үміттемін. Шынайы жауап беруге уәде береміз, және де өз тәжірибемізден болмақ. Бүкіл сұрақ, мен Нұргүл ханымның сұрағын білмеймін, Нұргүл ханым менің сұрағымды білмейді. Әуелі Нұргүл ханым қоймақ маған сұрақты. Кеттік, дайынсыз ба? Дайынмын. Шәмәлі волнительный болып тұр. Және менің алғашқы сұрағым, бір сабағыңызды ерекше ету үшін не істейсіз? Бір сабақты ерекше болсын. Любой сабақ па? Жай сабақ па? Любой сабағыңызды. Не істейсіз, Ерекшелету үшін. Ерекшелету үшін мен ойын қосам. Себебі ойынмен сабақ қызық болады, ерекше болады. Жай жазып отырып тақтаға немесе ауызбен айтқаннан гөрі андай дидактикалық бар ғой, неше түрлі дүниелер ұстап көріп істейтінше сондай ойындар қосам. Түсінікті. Екінші сұрақ. Тәртіп бұзған оқушымен қалай жұмыс жасайсыз? Қазіргі таңдағы ең актуалды сұрақтардың бірі деп ойлаймын. Сабақтың үстінде оқушы отыра алмаса, ол тәртіп бұзса, сіз қандай шаралар қолданасыз? Және де қалай олармен жұмыс жасайсыз? Тәртібі қиын оқушылармен менде жеке жұмыс болды. Жеке жұмыс болған кезде жеке әңгімелесуге, жеке сөйлесуге тарттым. Не себепті? Өйткені бүкіл нәрсенің өзіндік себебі болады. Сондықтан да мен ол оқушыларды тарттым. Осылай сабақтан кейін, сабақ біткен кезде, ұстап алып немесе жолдан, коридорда, дәлізде кетіп бара жатқан кезде, сондай сен не себепті өйтіп істеп жүрсің, немесе не себепті сен тапсырма орындамай жүрсің деген сынды жеке шақырып алып сұрақтар қоямын. Бұл біріншіден. Екіншіден, осылай мәселені анықтап алғаннан кейін мәселені шешу бойынша ары қарай жұмыстар жасадым. Негізі бұны мен обобщенный, яғни объективті тұрғыда айтып жатқан жоқпын, өз тәжірибемнен айтып жатырмын да, солай жұмыс жасадым деп. Яғни біріншіден причинаны, себепті анықтап алу керек, жеке шақырып алып, сол себепті анықтағаннан кейін сол себептің салдарлары бойынша, оны шешу бойынша жұмыс жасау керек. Любой кез келген мәселе, кез келген оқушымен жұмыс жасауға болады. Өте керемет жауап. Көптеген мұғалімдер өздеріне деген өздерінің методикасына, әдістемесіне бір нәрсені түртіп алды деп ойлаймын. Және де келесі үшінші сұрақ. Оқушылардың сабаққа қызығушылығын қалай арттырасыз? Өзіңіздің практикаңыз бойынша, тәжірибеңіз бойынша. Сабаққа қызығушылығын арттыру үшін бағанағыда сіз де айтып өттіңіз ғой. Жаңағыдай қазіргі оқушылар бұрынғы біз секілді емес, ақпараттың заманында, түрлі түсті дүниенің заманында дүниеге келген. Сондықтан да сіздің жай тұр, қағаз жаз деген нәрселеріңіз ол кісілерге өтпейді. Шынымен де басқа, енді сөзде басқаша өтеді, тәртіпте басқаша болу керек, білім беруде басқаша болу керек деп ойлаймын. Қазіргі балаларға көбінесе бағана айтып өттім ғой, дидактикалық ойындар, сосын түрлі түсті дүниелер. Қазіргі заманда не бар, сол дүниелерден де қызығырақ болатындай етіп сабағыңызды өте алуыңыз керек деп ойлаймын. Себебі кейде осындай кезде мұғалімдер ойлап қалады, ойбай, біздің сабағымыз не болып кетті, той болып кетті ғой, бірден болып кетті. Жоқ, той ретінде емес, прям сабақтың сапасын бұзып алмайтындай етіп қызықты өтсе, онда керемет болады. Қазіргі оқушыларға өтімді болады. Бірінші кезекте негізінен оқушының қызығушылығын мен біліп алу керек, оқушының қызығушылығын. Сол қызығушылыққа қарай сізде төселе алуыңыз керек та. Солай. Керемет жауап. Және де біздің төртінші сұрақ. бір күнге
министр болсаңыз білім саласына нені өзгертер едіңіз? Бір күнге министр болсам, бір нәрсе айту керек па? Бір нәрсе айту керек па? Жоқ, өзіңіз білесіз. Так, министр болсам, мұғалімдердің жағдай несін айлығын көтерер едім. Бірінші кезекте айлығын көтерер едім. Өйткені мұғалімдердің айлығы шын айтқан түкке де жетпейді. Өзінің көрнекілігінен отбасынан артылмайды. Біріншіден айлығын көтерер едім. Яғни ол Америкада бір мынандай жүйе бар. Сен мысалы үшін бүгін 4 сыныпқа сабақ бересің деп айтайықшы, 4 сағатың бар бүгін. Оған кететін, дайындыққа кететін плюс 4 сағат қосып береді да, сонымен общий 8 сағат болады. Яғни әр бір сағатты дайындық ретінде береді және сол дайындық сағатына да ақша төленеді. Дәл жағдай негізгі сабақ секілді. Вот сондай жүйені мен әкелгенді жөн көрер едім, себебі шынымен де дайындыққа кәдімгідей ізденуге былай уақыт кетеді. Мұғалімдердің қағазбастылықтан қағазбастылығын жеңілдетуге баса назар аударар едім. Себебі сабақ беру болса тек қана мұғалімнің жауапкершілігінде, онда бәрі керемет. Біраз нәрсеге үлгеретін едік та. Ал сабақпен қатар түрлі дүниелерді оған қағаздарды қосып бергеннен кейін одан бөлек түрлі жарыстар бар, фокус, яғни шашыраңқы болады да. Сондықтан да осы қағазбастылық деген дүниені жеңілдетер едім. Күшті, керемет. Особенно 4 сағат қосып беру деген. Және де ең соңғы сұрақ, сізге оқушылардың қай сөзі немесе әрекеті ерекше әсер етті? Қай сөзі, қай әрекеті? Мысалға, сабақ барысында бір нәрсе істейді, ол сөзде немесе бір тақырып өткенде оның оқушының взгляды басқаша болса, мысалға, сізден басқаша взгляд болып қалып, сізге как будто озарение берген сияқты момент болды ма? Момент сәт болғанда негізінен әр сабақ біткен сайын рахмет, сабақ үшін рахмет деп айтатын сәттер ұнайды. Сосын жаңағыдай бар ғой, сені дайындаған, тіпті сабақ уақытынан тыста жаның ашып дайындаған оқушы ол нәрсені түсініп саған ризашылығын білдірсе, сондай рахмет сізге деп еңбегіңді бағалап тұрса, кім жақсы көрмейді? Сол керемет сезім ғой негізінен. Үшіншіден жаңағыдай қорытынды бағалар шығарасың ғой. Сол кезде оқушы жауапкершілікті өзі алып, келіп сұрап, жаңағыдай шешім іздейтін оқушыларды мен жақсы көрем. Андай біреуді, мұғалімді, сынып жетекшісін немесе басқа бір адамдарды ортаға салып емес, прям жауапкершілікті өзі алып, өзіңе бетпе-бет келіп, өмірлік та, бұл өмірлік сабақ деп ойлаймын. Сондай оқушыларды, сондай сәтте мен оқушыларды жақсы көріп кетемін. Керемет. Осымен менің сұрақтарым аяқталды. Енді Гүлфира ханымның сұрақтарына көшейік. Енді бізде екінші час болады. Екінші час бізде екінші видеода салынатын болады.